Тікелей эфирде хабарымызды жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Ақтауда Каспий төңірегіндегі 5 мемлекет Қазақстан, Ресей, Иран, Әзербайжан және Түркменстан президенттері бас қосты. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәртебелі меймандарды шаһардағы достық үйінде күтіп алды. Қарт Каспийдің байлығы балығы мен мұнайы ғана емес. Елмен елді жақындастырып, сауда-саттық жасау үшін де алтын көпір. Сөйтіп, достықтың бесігі болған бүгінгі Ақтау саммитінде су алабының құқықтық мәртебесін реттейтін 5 шақты құжат қабылданды. Тарихи оқиғаның барысын тілшіміз Рауан Мыңбаев баяндасын. Ақтау саммиті басталмас бұрын Нұрсұлтан Назарбаев төрт елдің басшысын жеке-жеке қарсы алды. Ең алдымен жеткен Иран Ислам Республикасының президенті мен елбасы екі жақты кездесу өткізді. Одан кейін Ресей, Әзербайжан, Түркменстан президенттері келді. Каспий теңізі саяси экономикалық мүдделер тоғысқан су алабы. Бірақ ширек ғасырға жуық уақыт болды. Айдынға әлі құқықтық мәртебе берілген жоқ. Бір елге бүтіндей тиесілі болмағандықтан шешімін таппай жүрген күрмеулі мәселелер де жетерлік. Қарт Каспий құрлықта 5 елмен шектеседі. Қазақстан, Ресей, Иран, Әзербайжан және Түркменстан. Әрқайсысы әлемдік қауымдастықта зор беделге ие мемлекеттер. Әр экономикалық тұрғыдан орнықты. Сайып келгенде барлығы да осы теңіздің қызығын көріп отыр. Осы ретте мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Каспий бестігінің бір мұраға келуіне кедергі болған мәселелерді атады. Перед нами стояла сложнейшая задача совместного решения прикаспийскими государствами всего комплекса вопросов, связанных с Каспием. Не секрет, что некоторые эксперты скептически оценивали перспективы данного процесса, сомневались, что мы можем договориться. Однако сегодня перед всем миром мы говорим, что в Ахтау в результате совместной работы нам удалось прийти к общему знаменателю и взаимопониманию. Можем признать, что консенсус по статусу моря сложился нелегко и не сразу. Переговоры продолжались более 20 лет, потребовали немало совместных усилий сторон. При этом обсуждение столь сложной тематики всегда проходило в духе добрососедства и партнерства. Теңіз маңындағы 5 елді ғана емес, Еуропа мен Азияны жалғап жатқан айдынның құқықтық мәртебесін бекіту келешекте көптеген мәселелерді тиімді шешуі мүмкін. Бұл құжат арадағы келіспеушіліктерді байбаламсыз реттеуге негіз болады. Жалпы су алабының қойнауында қараусыз жатқан қазына жоқ. Әр мемлекет өзіне тиесілі аумақты тиімді игеріп келеді. Алдағы уақытта да солай болып қала бермек. Нам необходимо в полной мере использовать возможности конвенции и подписываемых документов для стимулирования торгово-экономических отношений прибрежных государств. Несмотря на то, что в 2017 году товарооборот между нашими странами вырос на 12%, но в сравнении с предыдущим годом в пятилетнем разрезе ввиду различных причин все же наблюдается значительное сокращение взаимной торговли. Подписываемым сегодня межправительственным соглашением о торгово-экономическом сотрудничестве заложен механизм пятисторонних встреч министров экономики наших стран. Геологиялық зерттеулер бойынша Каспийдің қойнауында барланған 68 миллиард баррель мұнай бар. Қаралтының қомақты қорынан бөлек бағалы балық түрлері мол. Әлемдік нарықта ең көп сұранысқа ие бекіренің 90% осы айдында тіршілік етеді. Ол аз десеңіз, Каспий дүние жүзі бойынша қарауылдырықтың отаны. Сондықтан осыншама байлықты қармап қалудан бұрын қорғап қалу маңызды. Осы ретте елбасы 5 шақты құжатты бекітуді ұсынды. С 2010 года в целях сохранения популяции сетровых действует мораторий на их коммерческий вылов. Вместе с тем предпринимаемые сторонами меры, на наш взгляд, недостаточно эффективны. Так, количество задержаний нарушителей в рамках мероприятий пограничной службы только Казахстана по пресечению браконьерской деятельности только растет. Увеличивается также количество изъятых сетей, крючковых орудий и лова. Уверен, что аналогичная ситуация наблюдается и в ваших секторах моря. В этой связи в целях сохранения уникальной экологической системы моря предлагается, во-первых, в ближайшей перспективе заключить пятисторонний документ, касающийся сотрудничества в борьбе с незаконным промыслом биоресурсов. Несмотря на то, что работа в данном направлении началась еще в 2010 году, мы еще до сих пор не можем довести ее до логического завершения. Уақыт өткен сайын Каспийдің көлік транзиттік мүмкіндігі артып келеді. Кеше ғана толыққанды іске қосылған 40 мультимодальды торабы Орталық Азия мен Қытайдан келетін тауарларды кәрі құрлыққа көптеп жөнелтуге тиімді жол ашты. Бүгіннен бастап осы саладағы әріптестік те қарқынды дамуы қажет.
Определение правового статуса Каспийского моря. Конвенция негізгі құжатқа айналады. Ол халықаралық құқық нормаларына сәйкес теңізді игеру тәртібін ретке келтіреді. Біздің ел Каспий арқылы әкелінген жүктерді Еуропаға жөнелту үшін ірі жобаларды іске асырады. Су алабында біздің 260 кемеміз бар. Бұрын Каспийде Кеңес одағы мен Иран Ислам Республикасының елігінде болды. Кейін бес ел мемлекеттік шекарасын белгілеген соң теңіз жағалауының ұзындығына қарай ортақ бөліске салды. Содан бері мемлекет басшыларының қатысуымен 4 саммит отырысы өтті. Нәтижесінде шешімін тапқан бірқатар мәселелер болды. Соның бірі Каспийге бестіктен тыс өзге елдердің қарулы күштерін кіргізбеу туралы мәміле. Каспий теңізі оны жағалай қоныстанған елдерге тиесілі. Оған өзге елдердің көліктері қарулы күштері кірмеуі керек. Конвенция шекараны белгілеу туралы құжаттарға кепілдік береді. Біздің жүк тасымалдау мүмкіндігімізді ешкім толық пайдаланып отырған жоқ. Енді бұл күн тәртібіндегі ең маңызды мәселеге айналуы мүмкін. Оны шешсек, біз арқылы Парсы шығанағы мен Оман теңізіндегі порттарға жол ашылар еді. Каспий теңізінің құқықтық мәртебесі оны жағалай қоныстанған елдердің арасында алауыздық тудырған жоқ. Бес мемлекет кез келген түсініспеушілікті келіссөздер арқылы шешуге талпынды. Бұл жолғы құжатта талқы тарасына салынып, оған мемлекет басшылары бірауыздан қолдау көрсетті. Әр елдің өзіндік мақсат мүддесі ескерілді. Россия нацелена на совместную Ресей өңірлік сауда экономикалық байланысқа басымдық береді. Мұндағы тауар айналымы жыл сайын артып келеді. Біз цифрлық экономиканы дамытуды ұсынамыз. Бірлескен кооперация мен туризм саласында өркендету маңызды міндет деп білемін. Алда әлі атқарылатын жұмыс көп деп ойлаймын. Мәселен, сыртқы істер министрліктеріне құжаттардың тәжірибе жүзінде жүзеге асырылуын бақылау керек. 5-ші Ақтау саммиті халықаралық Каспий теңізі күнімен тұспа-тұс келді. Бұл дата 2008 жылдан бері аталып өтеді. Су алабының құқықтық мәртебесін реттейтін құжаттың қабылдануы тарихи оқиға. Ол арадағы әріптестікті жан-жақты дамытуға жол ашады. Бұл ретте президент теңіздің өзара ауызбіршілікпен алыс-берісті арттыруға сеп болатынын айтты. Я хочу поздравить всех нас с подписанием важнейшего документа для всех нас прикаспийских государств. Сначала конвенции и всех договоренностей, которые мы здесь достигли. Поздравляю. Конвенция является своего рода конституцией Каспийского моря. Она призвана урегулировать весь комплекс вопросов, связанных с правами и обязательствами прибрежных стран, а также стать гарантом безопасности, стабильности и процветания региона в целом. Жаңа құжатта теңізді пайдаланудың құқықтық тәртібі бекітілген. Оның аясында Каспийге өзге мемлекеттер қарулы күштерін мүлде кіргізе алмайды. Сондай-ақ теңіз суын игеру мен балық аулау жолдары көрсетілген. Ал магистральды құбырлар тек экологиялық талаптар сақталған жағдайда салынады. Превращение Каспийского моря в зону мира и добрососедства, дружбы, использование его в мирных целях, уважение суверенитета и территориальной целостности. Не присутствие на Каспийском море вооруженных сил, не принадлежащих сторонам. Достигнут консенсус по разграничению акватории на зоны с различными режимами. Мы установили территориальные воды шириной 15 морских миль, при этом их внешние границы обретают статус государственных. К территориальным водам примыкают 10-мильные рыболовные зоны, где каждое государство обладает исключительными правами на промысел. Бес елдің көшбасшылары көптеген жылдар бойы шешімін таппай келген мәселеге нүкте қойды. Енді тарихи құжат бес жақты әріптестікке игі ықпал етуі тиіс. Саммит соңында президенттер ортақ суретке түсті. Саммит барысында негізгі құқықтық конвенциядан бөлек үкіметаралық келісімдер де бекіді. Құжаттар Каспий теңізіндегі терроризммен күрес, қауіпсіздік, сауда-экономикалық қатынас сынды салалардағы әріптестікті арттыруға бағытталған. Яғни алда атқарылатын жұмыс әлі де ауқымды деген сөз. Оның үстіне алдағы уақытта Каспийлік бестіктің заң шығарушы органдары конвенцияны бекітуі тиіс. Рауан Мыңбаев, Айдос Меделбеков, Ержан Рахманбердиев, Антон Балтушевич, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24 Ақтаудан. Ақтау саммитінен кейін елбасы Әзербайжан президентімен кездесті. Нұрсұлтан Назарбаев пен Ильхам Алиев көлік-логистикалық саласындағы әріптестік мәселелерін талқылады. Әсіресе Каспий теңізіндегі порттар құрылысының елдер арасындағы ынтымақтастықты арттыра түсетіні атап өтілді. Мәселен, Қазақстанның көлік жүйелері арқылы Қытай тауарлары Еуропаға жеткізіледі. Бұл ретте Қазақстан да Әзербайжан да мол пайдаға кенеледі. Өз кезегінде Ильхам Алиев те интеграциялық байланыстардың маңыздылығына тоқталды.
выражаю свою радость по поводу вашего визита в Ахтау. Не в Ахтау, в Баку. Здесь теперь через море мы стали очень близкими. Сегодня вы проинформировали о делах, которые проходят у нас. У нас тоже вчера я открыл порт Курук, вы знаете. И это очень сблизило нас. И паромная автомобильная переправа. Теперь Ахтау и Курук, в общем, 26 миллионов тонн могут перевалить груза. Это раз. Во-вторых, мы построили железную дорогу прямо вдоль всего Казахстана, от китайской границы. 2500 километров общие. И 6 автомобильных перехода, 2 перехода в Китай. В Тихом океане мы создали там терминал, порт Люнинган. Теперь через весь Китай груз идет через нас. Автомобильную дорогу «Автобан» мы построили через весь Казахстан, 3000 километров. А в связи с этим сейчас Азербайджан через нас может свободно проезжать туда, а мы теперь через вас выходим в Европу. Уважаемый Нурсултан Абишевич, очень рад снова побывать на земле братского Казахстана. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, бауырлас қазақ жеріне тағы да табан тірегеніме қуаныштымын. Бұл менің Ақтауға алғашқы келуім емес. Қаланың жыл сайын түрленіп, күлденіп келе жатқандығына куәміз. Инфрақұрылым, жаңа ғимараттар салынып, оның ішінде әуежайдың бой көтеруі көрген жанды сүйсінтпей қоймас. Осыдан тұтас елдің дамуын аңғаруға болады. Екі ел географиялық һәм тарихи тұрғыда бір-біріне жақын. Қос мемлекет арасындағы жылдар бойы қалыптасқан берік байланысты жаңадан ашылған құрық порты да жандандыра түсері сөзсіз. Мемлекет басшысы Қазақстанға келген Түркменстан президентіне ілтипат білдіріп, халықтарымызды тарихи әрі бауырласы қатынастар байланыстыратынын айтты. Бауырлас әрі көрші елдердің арасындағы тауар айналымы артып келеді. Екеу ораңмеде Түркмен басы Нұрсұлтан Назарбаев Ақтаудағы саммитті жоғары деңгейде өткізгені үшін алғысын білдірді. Енді осы айдың соңында Түркменстанда Арал теңізінің проблемаларына арналған отырыс өтеді. Көшбасшылар осы аталған жиынның күн тәртібі мен дайындық барысын талқылады. У наших народов и в наших стран очень близкая история, очень братские отношения. Никогда не омрачались никакими плохими действиями. И на нашей границе царит дружба, взаимопонимание, доверие, так же, как и между нами с вами. И в этом конце этого месяца состоится Международный фонд Арала, который возглавляет Афганистан сегодня. Мы с удовольствием приедем, тоже будем обсуждать наши общие вопросы. Традиции нашей дружбы, они далее будут укрепляться. Бұл күн ғасырлар бойы қалыптасқан өзара қарым-қатынасымызға тың серпін беріп отыр. Қазіргі кезеңде екі жақты ынтымақтастықты одан әрі кеңейту үшін барлық мүмкіндік бар. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев Владимир Путинмен де кездесті. Қос елдің президенттері саммит қорытындысы бойынша пікір алмасып, арадағы әріптестікті одан әрі дамытуға уағдаласты. Мемлекет басшысы Қазақстан-Ресей қарым-қатынасы жылдан жылға артып келе жатқан атап өтті. Дегенмен арада шешімін табуы тиіс мәселелер де бар, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Сонымен қатар басқосуда ұжымдық қауіпсіздік жөніндегі келісімшарт ұйымы төңірегінде әңгіме өрбіді. Мы знаем, какое активное участие в отдельной беседе с разными членами прикаспийских стран вы принимали. Это повлияло на то, что мы сегодня вышли на хорошее решение историческое. Впервые принята конвенция, и как бы тема эта закрыта в основном. И теперь для сотрудничества прикаспийских стран, для решения дальнейших дел открылась дорога. Двухсторонние отношения наши развиваются по всем направлениям. Я вам благодарен, что на космодроме все вопросы совместно решаются. Подписанный нам с вами договор о программе «Байтерек» идет своим чередом. Сейчас инвесторы там появляются, еще одна пусковая установка. Вместе будем делать военно-техническое сотрудничество. Вчера наши министры обороны встретились, у нас новые министры обороны, они тоже все вопросы обговорили. Так что экономическая связь в рамках Евразес двухсторонних развивается по восходящей, за что я благодарен вам и правительству России. Я хотел бы прежде всего вас поздравить
Алдымен Ақтау саммитінің сәтті өткенімен құттықтағым келеді. Бұл расменде тарихи оқиға болды. Енді Каспий теңізіндегі серіктестік одан әрі дами түспек. Елдеріміз арасындағы сауда саттық артуда. Ал ұжымдық қауіпсіздік жөніндегі келісім шарт ұйымына қатысты шешімін таппаған мәселе бар екені рас. Алқалы саммитте бас қосқан мемлекет басшылары Ақтаудағы жаңа жағалауды аралады. Екі шақырымға созылған демалыс орнының құрылыс жұмыстары қыркүйек айында толығымен аяқталады. Тағы да 17 мың шаршы метр аумаққа тас төселмек. Бүгінде қарт Каспий бес елге де ризық несібесін аямай-ақ беріп келеді. Достық теңізіне арналған айдынға ел басшылары бекіре шабақтарын жіберді. Бұл біріншіден теңіздің бес мемлекеттің қамқорлығын да екенін меңзейді. Екіншіден бекіре тұқымдас балықтарды қорғауға бағытталған. Нұрсұлтан Назарбаев саммитте бұл балықтың әлемдік деңгейдегі 90% қоры Каспий теңізінде екенін атап өткен болатын. Енді бестік бекірені қорғауға басымдық бермек. Ақтау саммиті шетелдік бақ өкілдерінің назарын аударды. Каспий маңында орналасқан бес мемлекет басшысының кездесуі қол қойылып бекітілген конвенция жайлы Рейтер, Синхуа, Радио Либерти сынды танымал ақпараттық агенттіктер хабар таратты. Ақтау саммиті Каспий маңы елдер арасындағы қарым-қатынастың дамуында маңызды қадам. Әлемдегі халықаралық ірі ақпараттық агенттіктің бірі Рейтер осылай деп жазды. Мақалада 5-ші Каспий саммиті теңіздің болашағы үшін маңызды рөл атқарады делінген. Сондай-ақ кездесу қорытындысы бойынша қол жеткен Каспий мәртебесін растайтын конвенция күрмеуі қиын мәселелердің шешімін табуға көмек беретіндігі айтылған. Ал 28 тілде хабар тарататын Радио Либерти халықаралық үкіметтік емес ұйымы конвенцияның маңыздылығын ерекше атады. Ақпарат агенттігінің мәлімдеуінше Каспий теңізінің мәртебесін нақты айқындау елдер арасындағы серіктестіктің жаңа деңгейге көтерілуіне сеп. Сондай-ақ түрлі саладағы ынтымақтастық үшін қолайлы жағдай туғызады. Қытайлық Синхуа ақпараттық агенттігі де саммитке баса назар аударған. Алқалы жиынның маңыздылығына жан-жақты тоқталған мақалада кездесу барысында қол қойылған үкіметаралық келісімдерге басымдық берілген. Дәл осы құжаттар Каспий экономикасының түрлі салалар бойынша дамуында ортақ стратегияға қол жеткізуге мүмкіндік беретіндігі айтылады. Сондай-ақ тасымалдауды жүзеге асыру кезінде технологиялық және әкімшілік үдерістердің жүзеге асуына көмек беретіндігі атап өтілген. Жансұлу Дүйсенәлі, хабар 24. Хабарымызды жалғастырсақ, елімізде алғаш рет жастардың жазғы білім лагері өз жұмысын бастады. Бүгін аталған лагердің бірінші ауысымы Ақмола облысының Зеренді ауданында салтанатты түрде ашылды. Шараға еліміздің қоғамдық даму министрі Дархан Кәлетаев пен ақпарат және коммуникациялар вице-министрі Нұргүл Мауберлинова арнайы келіп қатысты. Толығырақ тілшіміз Дамир Берікұлының бейнематериалында. Бұл еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған білімді, дарынды, жаңашылдыққа жаны құмар, ең бастысы қоғам өміріне бейжай қарамайтын белсенді жастар. Олардың арасында тың идеялармен танылған жас ғалымдар да бар. Өңірден келген жастардың да жетістіктері жетерлік. Мысалы, Шымкент қаласында, өздеріңіз білесіздер, Қазақстанның яғни 1/3 бөлігін құрап жатыр жастары. Яғни 700-800 мыңға жоқ жастары бар. Өйткені ана әрбір өңірде жастар ресурстық орталығы бізде Шымкент қаласында ашылған, яғни қазір Түркістан облысында ашылған. Одан кейін қазір таңда әрбір өңірлерде, әрбір оқу орындарында біз жаңа осы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жазғы лагерьлер ұйымдастырып жатырмыз. Өйткені бұл көптеген өңірлерде жоқ. Не просто так ребята собрались, которые уже достигли успеха. Бұл балалар бекер жиналған жоқ. Олар өз жетістіктеріне қалай жеткенін, сол жолда қандай қиындықтар кездескенін замандастарына бүге-шүгесіне дейін айтып береді. Бұл екі тарапқа да өте тиімді кездесу. Жастар білім лагерінің ашылу салтанатында қатысушылар шараның басты ұйымдастырушыларымен кездесіп, өз сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Жалпы тамыз айының соңына дейін созылатын лагер жұмысы цифрландыру, рухани жаңғыру және кәсіпкерлікті дамыту бағыттары бойынша өтеді. Ал ең басты мақсат ел жастарын бәсекеге қабілетті болуға үйрету. Енді күтетініміз бұл жерде біз белсенді жастардың жаңа формада, жаңа бағытта қандай ойлары бар, соларды бүгін естіп, осы жерде естіп, соны ары қарай жүзеге асыру мақсатында өзіміздің ойларымыз сода. Халықаралық тәжірибеде бұндай лагерлер көп жерде өткізіледі. Біз республика деңгейінде бүгін бірінші рет өткізіп жатырмыз. Менің ойымша бұл бастамасы. Жалпы бұл лагерде 300-ден астам жасты қамту көзделген. Олар екі апта бойы жоғарыда аталған тақырыптар бойынша дәріс тыңдайды. Тіпті өз жобаларында жариялауға мүмкіндіктері бар. Себебі оған қолдау білдіре алады деген тұлғалардың барлығы осы жерден табылады.
Жазғы лагерде жастар танымал тұлғалармен кездесіп, тағылымда дәрістер тыңдап қана қоймай, Зеренді мен Бурабайдың көркем табиғатын тамашалайды. Жоспар бойынша жастар Абылайхан алаңына барып, тарихи орындарды аралайды деп күтілуде. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, Хабар 24. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 11:00-де қайта жүздескенше.